Берейін қарөлеңмен хақым деді. Ақындардың айтсын көремін деп жатыр ой Нұрымбет әкім келді. Алаш халықтың рухын жырмен көтерсін деп Алаштың ақындарын шақыр деді. Мың алғыс жаңа келген әкіміне жүрегі төделерге жақын болды. Сыйлаймын халқын сүйген ақындарды, сыйлаймын салтын сүйген әкімдерді. Көрсеткен талай ғасыр ендігізді, шығысым құт мекенсің сен бір ізге. Батырлар жортып өткен бұл далаға өлеңмен орнатайық белгімізді. Ағайын алдарыңа қайта келдік білеміз төрлетенің орнымызды. Енділер өткен жерге келіп қалдық өлеңмен көтерсек деп көңілімізді. Жүрсіндей көкем өзі келіп бүгін көрігі бұлай қыстың енді қызды. Шашасына шаң жұмбай шапсын десең, шайырға шабып дейтін берімімізді. Сіздерге басқа ешқандай қолқамыз жоқ, қол соғып қолдап отырсаң болды бізді. Береке бірлікті деп хақтан елге, Алла деп қондым бүгін атқа менде. Қойдан жуас еледік маңыражай, қақпайтын достығының жатқа келде. Бұл елде ұлан асыр үлкен той боп, шайырлар кіріп келді топқа келде. Хадихан атамыздың 90 жылы, ұлтымыздың рухын тартқан өрге. Аналар мерекесі өтіп жатыр, құрмет қылсаң басыңа бақ келер ме? Қасиетті Рамазан айы кеттір, мұсылман ие болар махбедетке. Осыларды төгілтіп жырласын деп шақырды ақындарды мақтап елге. Қамшы қалай баспайсың жыр тұлпарға, қалың ел қимыл қосып шап дегенде. Тағы да басым дейіп сәлем бердім, ақтағы берекемен атқа елге. 300-дің басын қосып дүркіретіп, 3 тойын қатар тойлап жатқан елге. Жаныма келіп жайғасты аспан бектейдің нар тұлғам. Арғымақтың бір едің алысқа шауып алқынған. Тіліңде қызыл жыр тұлған, ойын бойыңдағы су қан тұрған. Шайыр едің шоқ тілді, жырлары бар күмістен, домбырасы бар алтыннан. Өскеменге қош кепсің, көк жалбарақ батырмен Хадихандай нар туған. Мықтылардың еліне мықтыларға да келеді, қорықпай батты қарқыннан. Шыға сала бауырым, алмайын сені алқымнан. Иығында сенің де ауыр жүк бар артылған. Ал сөйле кезек берейін, барымды байқап көрейін. Іске қосар кез келді ақылымды саудырған. Қанша жүйрік болсаң да, алтын домбыра алсаң да, артық емессің бәрібір. Өскеменді осынау алтыннан қымбат халқыңнан. Шабас әке! Танытып дүниенің белгілерін, бір жанал шыға салып кергімегін. Мен алған ол алтынды сен аларсың, әзірше бұйырмаса ренжімегін. Мен ешқашан ұттым деп сары алтынды, ағайынның алдында кергімегін. Жұртына алмай қайта беретұғын, қайран менің кешегім бердімегім. Жаңақым ортамызға келіп жатыр, айтыс деп ұшым келсең енжіредім. Сары алтынды мына біз ұтқаныммен, халқымның бар бағасын мен білемін. Мен халқымды әрдайым биік қоям, елімді көрген кезде енжіредім.
Dünyөнің алтынын тауып кеткен Сәтпәйіптің қасында мен кім едім ай? Айтыс деп жиналды ғой жұрттың бәрі, қасыма кім келсе де түк қылмады. Ауылына байым бал қаныш туған кеп тұрмын баян таудан, біздің елдің осындай мақтылдары. Алтай саяқ зиянды айпақ түгіл, өз қолымен сап кеткен бұқтырманы ай. Қайран өмір зымырап бара жатқан, тоқтап қалса бәрі де қалар арттан. Қарастына көміліп қара қақпан, кімдерді құлатпаған заман аттан. Қанша таулар кетіпті құмдайын алып, орын таппай далиған дала қарттан. Қабанбайдың еліне келіп қалдық, күлігіне күмістен қана қаққан. Кешегі Оралхан мен Қалихандар бір сөзін жар тәлемге аралатқан. Қара жердің өзі де ауыр емес, бабалар тастап кеткен аманаттан. Құдайым несібесін аямасын, қазақтай қасиетті қағанаттан. Осынау қасиетті оразада айтыспен аузын ашқан жамағаттан. Аймандардың биік бой бәрі таудан, жырлай тарихтың жағы қалған. Тарбағатай тауында туып өскен, мен білсем жігіттердің бәрі палуан. Ақтаны көрінгенде Алтай жақтан, Ақтанның өлеңіммен шабыт алған. Өскемен аман есен жатырсың ба, қазақты кең дүниеге танып алған. Қалихан Алтынбайдың әні тамған, Қалихан Ысқақовтың қаны тамған. Ер жігіт ғұмырында не кешпейді, бұл өмір ешкім оңай емес дейді. Құдай-ау Өскеменнен кім шықпаған, сіздермен қандай қазақ кеңеспейді. Қазақта қанша ақын болғанымен, Құсанбайып ағаммен кеңеспейді. Серілер күнде туып жатқанымен, енді серік ағамдай сер өспейді. Кәкенім осы жерде шапқылан жүр, қалайша ақшашынан желеспейді. Қармалтай деген кезде кейде менің көзіме Абашағам елестейді. Құдайдың сынағы көп пендесінде, тұңғышсың ба қарамай кенжесің бе? Bir can sal atamыздың атын алған, bir жанның мән бар мекен термесінде. Атам менен bir жанның әлі тамсын, қолдағы домбыраның пернесінде. Қазақта жалғыз bir жан сен емессің, bir жырлаш Өскеменнің кеңкешінде. Негізі бәрімізде bir жанбыз ғой, ешкімнің екі жан жоқ кеудесінде. Көрінде шығыс деген ағайдыңның, қолыма домбырамда қалай жүрдім. Осы залдың жарғысының тойына барып, өзімнің өлеңіммен арай қылдым. Аналар берекесін айтып жатсың, әрдайым тойлауымды жанай жүргім. Үй жағында 10 шақты баласы бар, біредің үйін салғыш сарай қырдың. Айтпақшы екі әйелің бар еді ғой, 8-ші наурызды қалай қылдың?
Aspанбек тілін ума шекермеді, ойыңның осы болдау жетер жері. Басқада әңгімелер көп еді ғой, осыны қозғағаның бекер ме еді? Біреудің екі әйелін сөз қылардай жоқ әнде басың сенің екеу ме еді? Жан едім жұбайларым сүйген әр күн, көңілге құнды ойларды түйген әр күн. 8-ші наурызды не істедің деп дейсің бе сен, біздегі күй балаңмын. Қазір сыйлық беруде оңай емес, қымбатшылық келгенін ұйғарармын. Гүл сыйласаң, оның өзі 20 мың, көңіл үшін сан мәрте сыйлағанмын. Духи алсаң, түсесің 40 мыңға, бәрі соған кетеді жинағанның. Сен құсап біреу емес екеу сыйлайын, кейде рас қысылып қиналармын. Десе де еркек деген атымыз бар, қайтадан еңсетіктеп жиналармын. Бұл айтысқа келмеймін деп отыр ем, мектепте жұмысыма кейдалармын. 8-ші наурызда келіп қапты, сол ойлап әрі-сәрі күйде қалдым. Екі әйел бар екені еске түсіп, амалсыз осы айтысқа билет алдым. Әминler, әминler. Өскемен Оралтайдай көрденсіңдер, Қатонмен Тармағатай көрденсіңдер. Шығыстың шырайын еді қай кезде де, жанымды махаббатпен емдерсіңдер. Шымкент шығыс екеуі шыдан келеді, сондықтан бұл балаға дем берсіндер. Қанихандай кешегі қара сөзге әрдайым дәлдеп атар мергенсіңдер. Дұшпанына бір қарыс жер бермеген көк жалбарақ секілді ергерсіңдер. Қанихан атамызға айтыс беріп, рухымен биікке өрлерсіңдер. Мың алғыс осындағы жігіттерге, мүмкіндікті жібермес зергерсіңдер. Шегірдің ортасында отырсаң да, қазақтықты сөндірмес ерлерсіңдер. Мың алғыс осы отырған ағайынға, көбіні марқагүлдей көлденсіңдер. Арнайы бір күнімді айтыс үшін осында бүгін бөліп келгенсіңдер. Алғыс тілімнің еркек үшін ана тілде сөйлеп деп болашаққа ергенсіңдер. 6 сағат тек тұрып айтыс үшін ақындардың сөзіне сенгенсіңдер. Кешегінің мықтысы Қанихандар, бүгінгінің мықтысы сендерсіңдер. Әминler, әминler. Аспанбек табылды ғой жанымнан жай, кеудесінен жыр ертіс ағылғандай. Жүректен жалын жырын сөйлеп жатыр, далада жауып жатқан қалың қардай. Өскеменді ел жұртты жырға қоссаң, тіліңде сенің бауырың лағыл бардай. Мың алғыс шығыстағы ел жұртыма, ақындардың жанынан табылғандай. Мына залға осынау залға сыймай қалып жатыр, қазақтың бәрі осында ағылғандай. Өскемен ақындарын сағынып тау, әскерге кеткен ұлын сағынғандай. Әминler, әминler. Ашылы Аспанбектің кең өңеші, басталды Байтуовпен ерегесі. Бір кезде Өскеменде 3 жыл тұрған Аспанбек дейтін жырау өлең осы. Жүректен сағынышын айтып жатыр, Аспанбектің жырлары бөлек осы. Бұл ағайын аяғынан тік тұрып айтыс көрсе, ақындарды келіп бір елек осы. Қазақтың осынау көл өнеріне тік тұрып қызмет қылды деген осы. Әминler, әминler.
ел күтіп көздігі отқан кезде ел осынау салмайын аспан бетке неге сұрау бір жанның екі әйелін мысалы қылып айқайын ел алдында сөйлесің ау маған несің күнесің аспан менің өзіңден жосықсыз ненесің ау әміршіден түріне қарағанда өзіңде қашып кеткен бәлесің ау әмина шығыстың атқан кезде шолпы таңы қара ертістің бетін толқытады өзіңде қашып кеткен бәле дейсің бұл неге бізді бұлай қорқытады бір жанау үйден қашқан ештеңем жоқ менің жарым күйеуін зор тұтады жұбайынан қашқандар емес мені құдайынан қашқандар қорқытады шерленбеген қазақта жер бар мекен мен көрмеген ол рас 3 жыл бойы жүріп едім осы елдің ауасынан емденген ем той жүргізіп қармағатай күршім жақта ертістің жанасында кембенген ем мың рахмет найманның ғазабына мені де өз ұлынан кем көрмеген қашанғы тұра берер күліп таңдар бір күні кетер жерге кіріп таулар жалғанның бақытына тоя алмаған кешегі мың жасаған ұлықпандар шығыстың әрбір шалы әулие ғой алдын кесіп өтпейтін ұлық хандар мен де сол қарертістің баласы едім сөйлесе таңдайынан шұбыртқан бал ағайын өздеріңе бір аманат елдерді тірісінде ұлықтаңдар осы елдер маңдайының төрінде төрін төккен ерлерді ұрпақтарына құлыптаңдар театрды көтеріп жастай кеткен үрістем естәулетті ұмытпаңдар ер жігіт едім дейді тілім дейді жұрт десе шабытымда дүбірлейді ортаға әкім келіп жатқан кезде қалың ел қолын соғып дүбірлейді өйткені барлық әкім мұндай емес ағайын сөз астарын ұғынбайды кешегі бердібектер қандай еді жұрт десе қайғысы да білінбейді жаңа әкімге елден бір өтініш бар демесін бұлар мақтап күбірлейді өскеменнің ортасына бара қалсаң ушанып ескерткіші күлімдейді соны алып тастауға түсінбеймін бұл жақтан кім келсе де дірілдейді жаңа әкім сол жағын қарамаса қай мемлекет екені білінбейді сақтағаны рухыңды осылай елдің атын айтсам ғана мына қазақ бір ақын ұлым дейді нұрекен нұрлы жолмен жүре берсін сонда ел топтан озған дүрім дейді сақтағаны рухыңды сақтамаса қабанбай батыр қайта тірілмейді биік ой шығыстағы жұрт жұлдыздан
Ayналдым айтыс деген мықтылығыздан. Ысқақымды мәңгілік қадірлеңдер, бұқтырманың бетіне шықтым бұзған. Қазақтың тарихына қарап тұрсам, осынау жақсылыққа жұрт бұрғызған. Мәдениетті әлихан түрі кетсе, әдебиетті қалихан тік тұрғызған. Бұл Біржан талайларды жасқапты ғой. Қасына кім келсе де саспапты ғой. Осылай елдің жайын бір айтайын демесін арзан сөзден аспапты ғой. Духиымның бағасы қымбат дейді, ебәсе мұнда бекер қашпапты ғой. Мен сені жұртым үшін келген десем, бұл болса дүниені растапты ғой. Екі әйел саған қатты тиген ау дейм, маңдайдан шашың түсе бастапты ғой. Жанымда бұл Аспанбек тақылдаған, күнмейді досқа бұлай ақылдаған. Ол рас 11 бала әке атанды, 30-ның мезетінде лапықтаған. Біржанға қолдау беріп соғып жатқан мұналыз қолдарына шатырлаған. Дүниенің жұмағы бос еместе, үйіңде сәлің жүрсе топырлаған. Мұналыз үйдегі келіндеріңізге жөн болар оған басты қатырмаған. Көп балалы болсам деген арманымды солар ой қып көріп шын мақұлдаған. Әйтпесе фигурамды бұзбаймын деп әйелді екшеуден асырмаған. Құдайдың мұнысына мыңда шүкір талайға мұндай бақыт қатырмаған. Көбемізден шаш түсе бастапты деп сахнада мысқылдап отырмаған. Бауырым шаш түскені ештеңе емес, жөн болмас оған басты қатырмаған. Түскен әрбір шашымның өтеуіне жаратқан сәбін сыйлап жатырмаған. Атылып сахнадан жыр жебедерін, өскемен көркейе бер, гүлдене берін. Сақтағановқа салтты сақтаңыз деп, Аспанбек айтты жаңа бірдегелерін. Ушановтың түрдейді ескерткіші, ақылымыз көгілден ой бірге бөлерін. Үй артында кісі бар дейді қазақ, ақырып тұрғаны рас ірге деген. Сонда да өскеменге ризамын, рухты ақылдарға жүлде берерін. Осылай бірлігіміз арта берсе, қазаққа бақ пен дәулет бірге келерін. Ушанов ескерткішінің орнына көк жалбарақ тұратын күнде келер. Таусуындай қасып бүгін өтейін, алла жазса мақсатыма жетейін. Өскеменге күнде келіп жатқан жоқ, ал ендеше төгіп кетейін. Жүректерді жақын қылған Өскемен, Ұлықбектей ақын туған Өскемен. Рухымен сілкіндірген Мәскеуді, Қайсеновтей батыр туған Өскемен. Ұл-қыздары етті туған Өскемен, Қалихандай бекті туған Өскемен. Дұшпанына бір қарыс жер бермеген көк жалбарақ текті туған Өскемен. Жүректегі қыран қияларға
қыран енсің өскемен, бағын баста тұра берсін өскемен. Айтысымды түлететін осынау, төлөніміне мұра берсін өскемен. Осындағы қалың елім шығысым, айтысыма келу болды жұмысым. Шымкенттен жалғыз бүгін келсемде, секілденіп кеттіңдер ой туысым. Жақсылыққа куә келсін өскемен, жақсы істерге мұра келсін өскемен. Айтысымды аяқтайын осымен, қос қолдарын ұра берсін өскемен. Анау мықтылардың бірісің деп, ар намыстан аттамау ұлысың деп, мақамыңа түсе алмай қалдың жаңа. Демеймін сөздерінде күмісің жоқ. Ол рас бүкіл батыр өткен мұнда, мақсатым ұлтым үшін уышу деп. Сен айтқан бұл өлеңді баяғыда мен жырлағам шырайлы шығысым деп. Асланбек саған оғын оқтамайды, қалайша бабаларын жоқтамайды. Бұйыртып 11 балаң аман болсын, ол қызыңа қызығып көп қарайды. Bir жәннің 11 баласы аман болса, бұйырсы 11 жүйрікті ноқтамайды. Бірақ бала туғызғыш тең ғана емес, біздің шығыс тудырған тек табайды. Басқа найманның келіндері 15-ке жеткізгенше тоқтамайды. Шығыс деген ұл елімдей, көңілі кең даланың жібегіндей. Bir жаңа осы менен сен аман бол, намысың бабалардың жігеріндей. Шығысың осы менен сен аман бол, дархан жерсің даланың кілеміндей. Bir жандар күн алдыңа келе берсін, осында туған ұлдың біреуіндей. Сенің де 11 балаң аман болсын, Бұхар атамның 11 тілегіндей. Шығысқа күнде төбір берсін, бұйырса әр балаңа ғұмыр берсін. Біздің ел шымғаланы жатсынбайды, бұйырса күнде келер күнім берсін. Жаңа сен шыдан басталат дегендейін, бұл елге сіңетіғын үнің болсын. Ақыры шымғаладан келіпсің ғой, шымқораға барардай күнім болсын. Осы ел сен аман бол, ел аман бол. Құдайым бақытыңды бүгін берсін, ысқақымды сыйлаған әр қазаққа Құдайым қалихандай бір ұл берсін. Қошемет ағайын. Қошемет.